Хабарымызды жалғастырамыз. Павлодарда медиаторлардың өңірлік конференциясы өтті. Онда тараптарды татуластыру бағытының қоғамдағы ахуал айтылды. Әрі қоғамдық келісімді қамтамасыз ететін саланы дамыту мәселелері талқыға түсті. Толығырақ келесі сюжетте. Медиация тараптардың дауды өзара келісіп шешетін шара. Елімізде бұл саланың дамуы соңғы 11 жылда қарқын алды. Бейл Халқаралық Келесіздер Академиясы қауымдастығы бірқатар өңірлік конференция өткізуді жоспарлаған. Ақмола, Қарағанды, Қостанай облыстарын аралаған мамандар Павлодар облысына ат басын тіреп, өңір медиаторларының басын қосты. Өздеріміздің медиаторларымызмен кездестік, сот жұмысшыларымен басқа да қоғамдық өкілдермен кездесіп шықтық. Енді қазіргі таңда Павлодар облысына келіп жатқан себебіміз болды. Медиацияның қалай дамып жатқан, қандай тұрғыда жұмыс істейтінімізді бірге отырып, ақылдасу біздің басты мақсатымыз бүгінгі күн. Қазіргі таңда медиацияға өте үлкен сұраныс бар. Қоғамның арасында этномедиацияға сұраныс бар. Конференция барысында Қазақстандағы медиацияның қазіргі ахуалы мен дамуы сөз етілді. Оның қоғамдағы рөлі де талқыға түсті. Дөңгелек үстелде дауларды реттеу жүйесінің деңгейіне де қатысты мәселе қозғалды. Атап айтқанда, білікті мамандар даярлаудың жалпы әдіснамасын құру идеясы ұсынылды. Институт медиации в данное время. Институт медиации очень сильно хорошо развивается по всей территории Казахстана. Медиация институты Казахстанның барлық аумағында қарқынды дамып келеді. Медиация рәсімдері істі сотқа жеткізбей, шешімін табатынын айтқым келеді. Менің тәжірибемде тұтынушылардың құқықтарын қорғау жөніндегі мәселелердің 80% медиация рәсімінде шабылды. Защита прав потребителей. Хотелось бы рассказать, что очень много процедур медиации проводится по защите прав потребителей, не доводя дело до суда. Қазір Қазақстан медиаторларының жұмысын жандандыру әрі оңтайландыру мақсатында арнайы сайт әзірленуде. Жоба алдағы 2 жылда іске қосылады дейді мамандар. Біздер қазір сайтты ұйымдастырып жатырмыз. Негізі Қазақстан ақпарат және қоғамды даму министрлігімен бірге отырып сайт ұйымдастыратын боламыз. Бүкіл осы күллі Қазақстанның медиаторларын біріктіретін сайт болу керек негізінде. Сондықтан сол жұмыспен осында келіп отырмыз біз. Статистикаға сенсек, медиация көмегімен қаралған дауды жағдайларын 90%-нан астамы тараптар үшін сәтті шешілген. Мамандардың айтуынша, медиация қоғам үшін қажетті институт. Сондықтан бұл саланың дамуы айрықша назарды қажет етеді. Ақмаржан Қалымбек, Арман Якубов, ертіс ақпарат.